Эфирде республикалык радиодун огой бөлүгү. Күн жакшы болсун байлы жолдошлар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Басылайбыз емисиз терек бийик болар деп аталган биздин радио берүүбүздүн. Карашай Шилкеш Республикасында ийги адетке кирген ноогай алимлеринин ноогай 21-ші өмір, тарих, тіл, маданият, әуелгіден келеке деп аталған әлімі практикалық конференциясы 3-ші кере өзінің құлығын жүргізді. Конференцияның құлығында түрлі юртлардан келген қонақлар ноогай халқының тарихын, тілін, маданиятын тергеу мен карлейтаған әлімлер қатынастылар. Бүгін біз сізді бәлі радио тыңдаушылар бүлімі форумға келген қонақ әлімлер Брекулермен таныстырыңыз. Зубайда Кабиевна Сураганова. Зубайда Кабиевна Сурагановна Казахстан Республикасының Мәдениет музейінің Әлме тергеу орталығының тамада эксперті болып құлық етеді. 2007 жылда қазақлардың сауға ауысу әдеті деген диссертациясын етімісті яқлаған тарих ілмелерінің кандидаты деген әлме дережесіне тиісілі болған. Зубайда Кабиевна бізім конференцияға бірінші кере келіп тұрым. Алып келген мақаласын өзіне есеп Неге десе екі халықтың қазақ емін оғайдың бұрынғы тарихы өркенлескен күшлі тамырдан басланады. Сол затқа шәт Евразиядадың кең шөлдерінде сақланған кие тарихлы географиялық атлар. Дешт әм Қыпшақ этникалық тарихінде халқылардың түрлі түрк милетлердің кеплесуі еңіл болмаған ақында айтылады. Ноғай ордадың өзегі Маңғыт юрты Yılgalarının arasında әлігі күнбатар Қазақстанда билеп яшаған. Мыңлаған шақырымларға кең жайылған күнтуарда әм құбыла мажарлары тобол әм нұры басанатаған жерлерге жеткен. Соң сарысу әм сыр дәре бойын алып арал деңізге дейін созылған. Күнбатарда мажасы әділ болған. Зубайда Сурагановадың жазуына көре ноғай ордадың әмірі едігедің атыман көплеген кие ерлер күнбатар орта әм құбыла Қазақстанды әлігі дейін сақланадылар. Ортақ мілетлік мәнелі естеліктердің язу сыдырасында. Едігедің биегі, сарайшық, бабам, әзіз, ұлы кіреділер. Халық айтатаған еңімеде едігедің биегінде едіге, оның өмір, яуы тоқтамыста көмілгенде білдіріледі. Керкеш уралымай, бала болып көп жүргенмен ұрамыңнан. Кавказдан үйіме кете қалсам, сол ару шығар мекен бұралымай. Қарағым айланайым, сенсің қалқым, бір сенсіз күн көргенім дүниям талқан. Саға салғып салған арпам, менің де күн көргенім сен арпам. Астымда мінген атым бұққа қара, елесі ақ бетіне қағыра. Кешегі ай ярықта мен келермен, шәуілді бейтің үрсі шықтағыра. Ақшыба ертылмайды кем болған соң, ойнайды екі ару кем болған соң. Сөзімді сайтпай кімге айтайын, көзімді көрмінің сен болған соң. Қатының яман болса аталмасың, Дұшпанды өлтіруі баталмасын. Алыстан арбашып келгеніңде, қолымнан арбасты таталмасын.
Ak koyan ıslatmaydı arkan kermey. Ak yüzün arveken altın zerrey. Boyuna ışken asım taralmaydı. Toralan totuğustay seni Böyle yoldaşlar söyletin lanız Sidahmet Rahmedov'tın Marhabadın Baktısı degen oçerekten bir üzüktün. Bu aşık şıraylı tan kıskayaklıdı, Nogay rayonunda tanımağan adem yok bolar. Nege dese onun kuluğu ademlermen, olarga yakşılığı etumen baylanıslı. Marhaba Ajgeldiyevna Salıbayeva, Taybasarova özünün yaşavının 34 yılın Dagestan'ın Nogay rayonunun kulturasın örlendiruge bağıslağan. Sol sıylı kuluğu aqında ol Ali Kışkeyinnen mırat etken. Mıradı kızdı 37 yıl artta Grozny қаласындағы музыкалық училищесіне әкелді. Мұнда ол көп затқа үйренді, білім алды, үйкен ярдамды оға орыс оқушылар еттілер. Алған білімін яшауға ендірек болып, қыз өзінің туған яқларына ерегі тезеліп қайтты. Өзінің құлдық соқпағын ол теректі мектептің культура үйінде басладым. Я специалисты мында художестволы самодеятельностың башысы әті белгіледілер. Әлбетте бас дегенде күнлерде Мархаба құлығында көп ораулықларға қарсы болды, ама еш бір қиынлық та қызды тыңытпедім. Қайсы затты да ол өзі яңғыдан басламаға сүйді. Ерламаға, бимеге сүйген яс әдемлері ата-аналарыман көп сөйлеспеге керек едім. Сөйтіп районның культура үйінде самодеятельностың бірінші коллективі түзілді. Эм ол областе озаяқ самодеятельностіне әзірленіп басланды. Бірінші кере ерлі артистлер Грозный қаласынан көңілдері қайтарылып қайттылар. Олардың творчестволарына жюри жоғары белгі берді. Бұл бірінші еңу яс әдемлерді дәурендірді. Құлығын ақ жүрегі мен сүйген қыздың төгірегіне яслар, қызлар көлем жиылып басладылар. Мархаба Салыбаева өзі режиссер, өзі қобышы, өзі герші болды. Сол жылдарда автомашиналар бек аз еділер. Соға көре ерлі артистлерге ауылдан ауылға, малшыларға, егіншілерге екі ат егілген арбаман я де я яу бармаға керекті болатаған еділер. Сөйтіп еллар өттілер. Районда культура сыйы өсті, яс коммунист қысқаяқлыға тағы да бір ой келді. Ол районда Ноғай халық театрын түзбегі сүйді. Қыздың ойын мақұладылар. Өзін театрдың режиссері етіп беркіттілер. Халық театрының өсуіне, өрленуіне еткен қосым үшін 1965 ел Мархаба Сайлыбаеваға Дагестанның өр советінің президиумының указымын сый грамота берілді. 1962 yılдың ноябрь айында бірінші кере район қиыншыларын театр Керимовтың М. Тайбат Керейтовадың «Сыйдың әлігі» деген пьесасы бойынша салған спектакльмен таныстырдылар. Әдемлер сол спектакльде бас рөлді Мархабадың ойнауын бүгінге дейінде әсілерінде қайдейде бір сүйімлікпен сақлайдылар. Сол елларда театр коллективі Хасавюрт, Махачқала қалаларында озған зоналық М. Республикалық қарауларында бірінші орынға тиесілі болдылар. Бәлі ұлдасылар сөйлесіз тыңдадыңыз, Сейдахмет Рахмедовтың «Мархабадың бақтысы» деген очеректен бір үзікті. Kırdı oydı ol bilir
әлем ұшашты. Күндей сәулем ұшашты. Күн сәулесін кең таслап, көкте күлді күн көзі. Көкшіл болып көтері, кең айнады ер юзу. Кең айнады ер юзу. Сөйлеттіңлаңыз Асан Наймановтың «Қалдың есте өмірге» деген ятлауын. Халықтың ауыр қайғысын шеккен Асан қайғылы, шатлығында шалқайып ятпаған ол аңламлы. Соның үшін Асанға қайғылы ат берілген, мырзаларман күресіп күші оның еділген. Кеше күнді ұйқыламай шайыр ойға көмілген, халықтың ауыр яшауын назарыман көплеген. Ерларыман әрдайым өзін елін оңдақлаған, болып халықтың дірегі халық сенімін ақлаған. Әрдайымда шайырым, атың сенің айтылған, язған қайсы ерінді халқың мұнан танылған. Ақиқатылай шайырым, әділікті сүйгөнсің, тиісізлік еткенге сен ішіңнен күйгөнсің. Халқың мұнан бір болып, тура елман яшадың, ақ ниетпен түз ойман алал асты ашадың. Бақ болған нағайлар, сүйін қапай. Yayık sürdü, yayın tartıp oynağın.
kel anası edilimdi yaldav yaldav boylağan ay. Eş bir yavdum koluğa kimigen ay. Sonu körü ay. Kubak bolar novaylar aşuğundan aş bağırın kemirde. Şobutudun boyunda ok yayların tatlılar ay. Дәлі үлдасылар, соныман бізім бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.